2018 жылы отандық коммерциялық кино үшін табысты жыл болады деп күтілуде. Алғашқы 3 айдың қорытындысы бойынша прокатқа шыққан отандық фильмдердің саны 9. Ал жылдың аяғына дейін бұл көрсеткіш 45-ке жетеді деген болжам бар. Мысалы, 2017 жылғы жасалған мувилер саны 36 болса, соның 30-ға жуығы ғана қалың көрерменмен қауышалыпты. Ал қалған алтауының тағдыры не болғаны белгісіз. Бірақ отандық фильмдердің прокатында жылдан жылға прогресс болып жатқаны рас. Дегенмен біздің киногерлер жанр мәселесіне аса сақтықпен қарайтын байқалады. Себебі түсірілген фильмдердің пошымына қарасақ, көбі той-томалақ төңірегінде комедия екен. Жалпы еліміздегі киношыларға айтылатын бірнеше сынның ішінде екі фаворит сұрақ бар. Біріншісі, бізде неге комедиядан басқа жанр түсірілмейді? Екінші сұрақ, актерлар неге қайталана береді? Осы тұста жас режиссер Олжас Ахметовтің «Бөлінбейтін, яғни неделимое» атты криминалдық драмасын айта кетейік. Бұл Тарантинаның «Жексұрын 8 адам» фильмін еске салатын, әрекедік сол режиссердің құтырған төбеттерінен де хабар беретін отандық фильмдер құбылысында сирек орын алған бір түрлі фильм. 10 адамнан құралған актерлік ансамбль 1 сағат 23 минут бойы 40 шаршы метрлік кафенің ішінде қара сөмкені қоршай отырып, біресе арылдасады, біресе бір-біріне тап-тап беріп кіжінеді. Аталған фильм Олжас Ахметовтың режиссер ретіндегі экспериментке барылатын батылдығын көрсетті. Бітті. Ал оның табыс индикаторын әйгілі қырғыз актері Азиз Бейшаналиев пен қыздардың сүйіктісі саналатын Берік Айтжанов та құтқара алмады. Прокатта елеусіз өтті де кетті. Бұл туындының аса табысты болмауының себебі ретінде оның көркемдік құрылымын, драматургиялық пішіні мен атмосфералық үйлесімін талдап отыра беруге болар еді. Алайда «Бөлінбейтіннің» бөтен қабылдануының негізгі себебі жанрында деп ойлаймын. Себебі ол комедия емес, ол жерде Нұртас Адамбаев пен Нұрлан Қоянбаевтың КВН-ге тән әзілдері немесе Гүлнар Селбаеваның дарақы күлкісі жоқ. Меніңше біздің көрерменге тек КВН керек, позитив керек. Бірақ сол көрермен әртістерге келгенде әлгіндегі позитив көңіл күйден әпсетте негатив жайға өтіп кететіні бар. Әңгіме қайталана беретін әртістер жайлы. Мысалы, осы категорияда ең көп сынға ұшырайтын Дәурен Айдарқұлов, Әсел Садуақасова, Берік Айтжанов, Аружан Жазылбековалар екен. Бұл тұрғыда көрерменнің сынына қарсы бірнеше аргумент айтуға болады. Соның бірі мынау. Жалпы кинода архетип деген түсінік бар. Қандай да бір актер белгілі бір характердегі кейіпкерді жақсы ашады. Мысалы, бәріміз білетін Ди Каприо, Том Хардилар нағыз жігіт архетипіне жататын әртістер болса, Скарлетт Йоханссон, Эмма Стоундар сұлу бикеш рөлін сәтті алып шығады. Ал Дэниел Дэ-Луис оңбаған адам образында алдына жан салмайды. Тексерілген, яғни көрерменде олардың образына алғашқы минуттардан бастап қалтқыс сенеді. Мұндай архетиптің айқын өкілдері түскен фильм кассалық табысқа кенеледі деген сөз. Әлемде кең таралған бұл тәжірибе біздің де киногерлерді айналып өткен жоқ. Сымбатты жігіт керек пе, мысалы үшін? Берік Айтжанов пен Еркебұлан Дайыров тұрғанда көшеден өзгені іздеп не керек? Әдемі қыз керек пе? Аружан Жазылбекова мен Қарлығаш Мұхамеджановаға сенім арталамыз. Әзілқай ойнақ кейіпкерді енді Дәурен Айдарқұлов ойнамағанда мен ойнаймын ба? Жандос, әдемі әңгіме, тамаша шолу, бірақ мен бір сұрақ, сонда жақын арада біз жаңа бір бейнелерді, кейіпкерлер көре алмаймыз ба? Жоқ, Нұрсұлтан, дегенмен ауызды қушықпен сүрте беруге де болмайды. Өйткені мына жақында хабар арнасының тапсырысымен түскен, қазір кинотеатрларда жүріп жатқан Серікбол Өтепбергеновтың 6-шы бекетінде мына жас жаңа кейіпкер пайда болды. Ол Саннұржан Сүлейменов есімді жігіт. Соның өнеріне тәнті болуға, тамашалауға болады. Бұл фильм кезіндегі сыныптастардың өмірін баяндайды. Бірі қылмыс әлемінің ықпалында кеткен Дәурен, ал екіншісі әскери борышын өтеп жүрген түрмедегі досын күзететін Ерлан. Екі дос, екі түрлі дүниетаным. Фильм осы туралы. Ендеше криминалдық драма жанрында таспаланған көркем фильм пенде болмысының жасанды қатыгездікке, артықтол сенімге бейім келетін, алайда жеме-жемге келгенде адамды адам ететін нәрсе естеліктер екен мықтап ұғындырады. Одан бөлек мен жаңа айттым, Нұрсұлтан, осы үш айдың қорытындысы бойынша отандық фильмдердің саны 9-ға жетті деп прокаттағы. Енді сәуірдің 5-нен бастап мен кеше ғана премьерасында болдым. «Әміре» атты көркем фильм прокатта шыққалы жатыр. Бұл енді атайтып тұрғандай 1925 жылғы экспо көрмесіне Парижге барып, қазақ вокалдық өнерін алғаш әлемге паш еткен Әміре Қашаубаевтың өмірін арналатын фильм. Менің сөзімді тыңдағаннан гөрі көрген, тамашалаған өздеріңізге пайдалы деп есептеймін, сондықтан киноға барыңыздар.